Қызылорда облысы Қазалы ауданындағы 249 мектеп-лицейдің бастауыш сынып мұғалімі, педагог шебер ұстаз Куламетова Ләйла Оңдасынқызы. Ләйла Оңдасынқызы республикалық, облыстық, аудандық деңгейде ұстаздарға озат тәжірибесін таратып жүрген білікті ұстаз. Өрлеу білім жетілдіру институтында тренерлік атқарып, дәріс өткізеді. Facebook желісі арқылы республика бойынша 3000-ға жуық ұстаздарға іс тәжірибесімен бөлісіп, тәлімгерлік жасайды. Бізде шебер педагогтардың әрқайсымызға әртүрлі тапсырма берді. Бағила бұл сабақтағы әдістерін, лайфхактарын көрсетсе, менде шебер болудың жолында оқушымен қалай жұмыс жасаймыз, мұғаліммен қалай жұмыс жасаймыз, және қандай жетістіктерге жетеміз, сол үйде burada мен сөйлеймін. Шебер педагог жұмысының озық үлгілері. Шебер педагог бұл тек қана білім беруші емес, сонымен қатар тәрбиелеуші, шабыттандырушы, бағыт беруші тұлға. Оның озық үлгілері мыналарға негізделеді. Оқушымен жұмыс тұрғысында. Бірінші, оқытуда жаңашыл әдістерді қолдану, оқушының қызығушылығын арттыратын интерактивті тәсілдер, жобалық әдіс, ойын технологиялар ойын технологияларына қарай қарап, дебаттар және акты қолдану. Бізде балаларға презентация жасап сабақ берсек, біз акты қолдандық деп есептейміз. Жоқ, бала оны өзі қолымен қолданып, бала да қолданысқа түсу керек, бала да жұмыс жасау керек. Екінші, жеке оқушыға бағытталған тәсіл. Әр оқушының қабілеті мен даму ерекшелігін ескере отырып жұмыс жасау, дарынды оқушылармен жұмыс және ерекше қажеттілігі бар оқушылармен жұмыс жасау. Тәрбиелік жұмыстың интеграциясы. Білім мен тәрбиені ұштастырып, қазіргі біртұтас тәрбие деп жатырмыз ғой. Ұлттық құндылықтарға негізделген тәрбие беру, оқушы бойында адамгершілік, жауапкершілік, ынтымақтастық секілді қасиеттерді қалыптастыру. Үздіксіз кәсіби даму көрсетуші. Біліктілікті арттыру курстарға қатысу, вебинарлар. Бізде мұғалімдердің тек қана оқулықпен көзімен көзімен шектеледі. Азаматтар қазіргі жаңа замандағы заманауи оқушыны тәрбиелеу үшін әртүрлі вебинарлардан өзіміздің білімімізді дамытуымызды тиіс. Өз тәжірибесін рефлексиялап, жетілдіріп отыру. Оқушы жетістігін арттыру, олимпиадаларға, ғылыми жобаларға, шығармашылық байқауларға дайындық. Оқушылардың жеке жетістіктерін мойындап, ынталандырып отыру. Осы жерде жаңағы салатаны қалталарды қолданамыз, сыйпаны күйге қосымша 3 топқа 3 түрлі құралды беріп, ручкамен түйгімнің балалар бірге. Сол кезде арнақты түсініп балалардың да ойында кәдімгі серпіліс пайда болады. Түрде алуға қалыптастырдым оқушыларды, ол үшін оғын есіге салып сұрақтарды. Одан кейін неге былтыр біздер БГЖ-ға түстік. Сол кезде де оқушылардың дайындық барысында осы неден өздері парол логиндерін ашып көруден де ешқандай балалар қиналмады. Мен 2-ші сыныптан бастап, Бағила ханым біледі, қызы классында оқыды, 2-ші сыныптан бастап балаларды күнделікті кезекте өздері өткізіп берді. Өздері парол логин теріп, күнде бізде проблема бар, ата-аналарға кірсін деп айтыңдар, балаларға кірсін деп айтыңдар, болмаса орында өздері кіріп шығыңдар деген тапсырмалар болды ол кезінде. Сол кезде мен балаларды кіріп үйретіп тастадым. Балалар мамасының орнына да кіріп беріп, өзінің орнына да кіріп беріп, мәселе шешіліп отырды. Жоғарғы дайындық жасау, бұл тек қана оқушыларға ғана емес, мұғалімдерге де жасалды. Жоғарғы дайындық жасау. Жаңа қосылып не қойдыңыздар ма? Бұл дайындық маған оқушыларды дайындауға да біздің уақытта оқушылар дайындыққа келсін, аман-есен алып қайтыңыздар деп жол көлік оқиғасы болмасын деген қиналыс болған жоқ. Балаларды біз түстен кейінгі сменде сабақ оқыдық, түске дейін сағат 10-да балалар міндетті түрде тестке дайындыққа кіресіздер. Тестке дайындыққа кіреді, сіздерге берген жіберген, сіздерге қатысып көрсін деп тәртіп енді ашылмай жатыр, сол кезде балалар үйлерінде отырып, телефонмен сұрақтарға жауап беріпсе, ең соңында результаты шығып отырады. Мысалға, мына жерде 51 сұрақтан тұратын тест жібердім. Ернұр деген балам 50 балл жинап жатыр, Асылжан 36 балл. Кірген оқушылар кейбіреулер соңына таман кіріп қалады енді. Сөйтіп жаңағы. Бірақ сол сұрақтардың жауаптысы дұрыс жауап берген жағдайда от шашылып жасыл сызып жағады, ал дұрыс емес жауап берген жағдайда